Баршаңызға сәлем, сіздермен Мадина, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен қатпарлы болып шығатын өте дәмді классикалық оригинал Наполеон тортының рецептімен бөлісетін боламын. Қол жетімді заттардан жасалады, оңай дайындалады. Бастысы өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде видеоны соңына дейін өткізбей қараңыздар, бар құпиямен бөлісетін боламын. Қанша мөлшерде қосу керектігін видеоның астындағы описание бөліміне жазып қалдырамын. Ең алдымен електен өткізілген ұнымызды алып, үстелдің бетіне қоямыз. Одан кейін мұздай сары майымызды алып, үкіштің көмегімен, не болмаса мен сияқты пышақтың көмегімен осылай майда бөліктерге бөліп алыңыздар. Пышақпен жасаған оңай әрі тез болады. Барлық сары майымызды осылай ұнға ауната отырып, кесіп шығамыз шұқалап. Одан кейін пышақтың көмегімен ұсақ етіп майдалаймыз. Және де қолдың көмегімен жақсылап мыжғылаймыз. Осылай ұн мен сары майды бір-біріне біріктіріп, осындай крошки етіп жасаймыз. Енді ыдысымызға бір жұмыртқамызды жарамыз. Оның үстіне шым-шым тұз қосамыз. Бір ас қасық 6-9% уксустан құямыз. Сұйық майдан бір ас қасық құйып, жақсылап араластырамыз да, оның үстіне салқын мұздай суымызды құямыз. Және де жаңағы ұнымыздың үстіне азғантайдан сала отырып, пышақтың көмегімен осылай біріктіретін боламыз. Алдымен осылай пышақтың көмегімен кесе отырып біріктіреміз. Одан кейін қолдың көмегімен, көп илеудің қажеті жоқ, сары май еріп кетеді өйткені. Тек қана біздің осылай ұнымыз бен сары майымыз және де суымыз біріксе болғаны. Салафан пакетімізге салып, тоңазытқышқа 30-40 минутқа қалдырамыз. Сол уақыт аралығында кремін жасауға кірсек, ол үшін бізге ұн, крахмал, құмшекер қажет болады. Жақсылап араластырамыз да, оның үстінен сүтімізді аздап құйып, жақсылап ешқандай комойчик қалмайтындай араластырамыз. Сүттің температурасы маңызды емес, және де осы смесімізді кастрюлькамызға құйып, газге қоямыз. Орташа баяу отта осылай үздіксіз араластыра отыра, креміміз қоюланғанша ұстаймыз. Осындай қоюлықта болған кезде газдың астын өшіріп, осы кремімізді тез су үшін басқа ыдысқа құямыз. Бетіне осылай пакетті ауа өтпейтін етіп жауып, суығанша қалдырамыз. Енді жаңа қамырымызды алып, видеода көріп тұрғандарыңыздай оқтаудың көмегімен осылай жайып аламыз. Қатпарлы болып шығуының құпиясы да осыда. Видеодан жақсылап қарап алыңыздар. Видеода көрсетілгендей бүктейміз. Осылай бүктегеннен кейін тағы да үстіне жаямыз. Сол кезде арасы қатпарлы өте керемет болып шығады. Тағы да осының үстінен ақырындап басып жайып алыңыздар. Осылай осы көлемде жайылған қамырымызды алып, енді рулетик етіп ораймыз. Енді осы қамырымызды 6 бөлікке бөлеміз. 6 бөлікке бөліп, бір шетінен бастап жая бастаймыз. Қалған қамырды міндетті түрде тоңазытқышта ұстаңыздар. Тәрелкемізге салып аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай өте керемет болып шықты. Бір данасын ғана қалдырып, қалғанын осылай тәрелкемізге салып тоңазытқышқа ұстаймыз. Осылай үстінен басып, қандай форма қажет сізге, дөңгелек етіп жаясыз ба, неме болмаса 4 бұрыш етіп жаясыз, өз қалауыңыз бойынша жаясыздар да, керек формамызға кесіп аламыз. Шеткі бөлігін қайтадан жинаймыз. Шеткі бөлігінде қамырын пісірмей осылай жинап аламыз. Дөңгелек етіп, оны да кож етіп жаятын боламыз. Дайын болған қамырымыз ісіп кетпес үшін осылай шанышқымен тесіктер жасаймыз. Және де 210 градуста қызып тұрған пешімізде 7 минут 10 минут аралығында корждарымызды пісіріп аламыз. Менде корждың диаметрі 26 см. Сіздер үлкен не кіші етіп жасай беруге болады өз қалауларыңыз бойынша. Корждарымыздың барлығын пісіріп аламыз. Корждар пісіп жатқан кезде кремімізді аламыз толығымен суыған, және де жақсылап миксерлеп жібереміз. Оның үстінен бөлме температурасындағы еріп тұрған сары майымызды қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Сары майымыз қатты болмауы қажет, еріп тұрған сары майды қосу керек. Сол кезде осындай біркелкі масса болып шығады. Қалауыңыз бойынша ерекше дәм беру үшін ванилин қосуға болады. Және де осындай три желанияның сгущенка молокосын қоссаңыздар, өте дәмді тәтті болып шығады. Осымен біздің креміміз дайын. Корждарымыз толығымен пісіп шықты. Көріп тұрғандарыңыздай 6-7 корж шығады. Енді тортымызды кольцода жинаймыз. Кольцо жоқ болса, өзінде жинай беруге болады. Коржды салып, ортасына 3-4 қасық кремімізді
құйып барлық жеріне жеткізіп жағып аламыз да тортымыздың барлығын жинап шығамыз. Бұл тортты жинап болғаннан соң бірден кеспейміз. 2-3 сағатқа тоңазытқышқа қалдырамыз. Сол кезде кремі сеңіп, өте дәмді болып шығады. Достар, менің арнамнан бұдан бөлек өте керемет неше түрлі торттардың рецепттерін таба аласыздар. Тегін мастер-класстарда көп салынған. Сондықтан, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, видеоның астындағы подписаться кнопкасын басып, қоңырау белгісін басып қойсаңыздар, жаңа видео шыққанда сіздерге хабарлама барып тұратын болады. Ең соңғы коржымызды салдық, және де кремімізді құйып, осылай біркелкі етіп жағып аламыз да бетіне пленкамызды жапсырамыз, тоңазытқыштың иісі сіңіп қалмас үшін, және де тоңазытқышқа 2-3 сағатқа қалдырамыз. Қамырдан осындай үлкен етіп бір корж шықты, және де оны крошка етіп қолдың көмегімен осылай еземіз. Көріп тұрғандарыңыздай үлпілдек қолдың көмегімен тез езіледі. Енді 2-3 сағат тұрған осы тортымызды алып, кольцодан шешеміз, шеткі бөліктерін, кремдерін тегістеп жағып аламыз, және де крошкамен сәндейміз. Өз қалауларыңыз бойынша тағы да сәндей берсеңіздер болады жеміс-жидектермен. Мен классикалық түрін тек қана өз крошкамен сәндедім. Тортымызды енді кесіп жей беруге болады. Өте дәмді болып шығады. Мен жасаған Наполеон торттардың ішіндегі ең керемет болып шыққан рецебі. Әрі сливкесіз, творожный сырсыз қолжетімді заттардан жасалады. Мен сіздерге қалай шыққан кесіп көрсетейін. Қытырлақ әрі өте дәмді болып шыққан, кремі толығымен сіңген. Міндетті түрде осы менің рецебім бойынша жасап көріңіздер. Егер видео ұнаса, достарыңызбен әлеуметтік желіде бөлісуді ұмытпаңыздар. Қандай қатпарлы болып шыққаны видеодан ақ көрініп тұрған болар, дәмі ерекше болып шығады. Егер видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздер қандай тәсілмен жасайсыздар, комментарияға өз ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар. Видеоны соңына дейін өткізбей көргеніңізге рахмет. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Мадина. Келесі видеода кездескенше.